Алматы қаласының іргесінде орналасқан Үшқоңыр автобекетінде халықаралық рейстің ашылу салтанаты өтті. Осы бір маңызды жиында аудан, округ, сапаржай басшылары мен Өзбекстаннан келген ресми өкіл игі бастамамен құттықтап, жылы лебіздерін жеткізді. Көршілес елден келген меймандарға ақ дастархан жайылып, ұлттық сусындар ұсынылып, қазақы қонақжайлықтың үлгісі көрсетілді. Енді Ташкентке қазір 4 автобус, Нукске 2 автобус. Енді Ташкентте енді білесіздер ғой өздеріңіз, мына Шыршық деген жері бар, ол жерде қазақ ағайын туыстар көп. Енді өзбек елі өздері саудаға құмар кісілер енді олар. Мынау Алматыға саудаға көп келеді олар. Нукседе жаңа Қарақалпақ ағайындар да сол сауданы өте жақсы көреді. Сол бас көрдік енді қанша пассажир поток бар екенін. Енді адам деген көп. Ташкентке ала берсе күніне 10 рейске жеткізсек деп отырмыз енді. Ашылғанына ұзақ уақыт болмаса да, Үшқоңыр автобекеті қалааралық жолаушылар тасымалында маңызды рөлге ие. Бұл сапаржай өз кезегінде жолаушылар мен автобус жүргізушілеріне қолайлы жағдай жасап, қауіпсіздіктерін қамтамасыз етіп отыр. Соңғы үлгідегі көліктер мен кәсіби мамандар жаңа бағыт бойынша сапалы қызмет көрсетуге әзір. Екі елдің ортасында өте сапа төмен болған. Соны қазір біз қазіргі таңда дамыған заманда 21-ші ғасырда бұндай жағдайды жою үшін осындай жағдайға барып отырдық. Екі елдің достығын нығайтады деп сенімдеміз. Бірінші рейсті қабылдадық, күтіп алдық. Енді біздің ойымыз жақсылап күтіп алдық деп ойлаймыз. Жолаушыларымызға қолайлы сервис көрсетуге әрдайым дайынбыз. 24 сағат осында. Осы күту залымызда барлық жағдайлар жасалған, отыратын дивандар, теледидар, кабелді телевидениямызда бар, барлық каналдар көрсетіп тұр. Осы келген қонақтарымызға, меймандарымызға әрқашан жылы жүзбен күтіп алып шығарып салуға әрдайым дайынбыз. Ауылы аралас, қойы қоралас екелдің шекарасы арқылы күніне 12 автобус қатынайды. Оның алтауы Үшқоңыр автобекетінен Ташкент, Нөкіс, Шыршық қалаларына жолға шығады. Жолаушылар санының артуы мен нарық талабына байланысты алдағы уақытта көліктер мен сапар шегетін қалалар санын көбейту көзделіп отыр. Бағасы арзан, сапасы жоғары қызметті пайдаланған жолаушылар да ризашылықтарын білдіріп жатыр. Қазір жолдар өте жақсы. Кедендік бекетте ешқандай қиындықтар жоқ. Бұрын шекарадан өтуге 1-2 сағат жұмсайтын болсақ, ал қазір 15-20 минут жұмсаймыз. Алматыға келіңіздер, Қазақстанға келіңіздер. Бұл ел өте ашық, әрі еуропалық үлгідегі мемлекет. Халқы өте жақсы. Үшқоңыр автовокзал өте қолайлы, өте ыңғайлы. Барлық жерге спокойно жетесің. Қаласаңа прямой Ташкент бар. Үшқоңыр автовокзалға кіргенде барлық ыңғайлы жағдай бар. Демалатын жеріңіз бар, отыратын жерлер бар міне. Қалаған рейс бар міне, спальный салон бар, еще өте ыңғайлы, өте керемет. Қазақ ежелден көршімен қоян қолтық араласып, татулықты ту еткен халық. Екі ел басшыларының келісімімен ашылған жаңа бағыт та соның айқын дәлелі. Бұл игі бастама бауырлас елдер арасында барыс келісті ғана арттырып қоймай, өзара алыс-берісті де өсіріп, туризмнің дамуына жаңа мүмкіндіктер туғызады деп сенеміз. Ақниет Жұбанышев, Дидар Елеу, Асыл Арна.